ғаламторда адам дене мүшелердің саудасы қызып тұр. Донор тапшы болса да, оған сұраныс күннен күнге артып барады. Соның ішінде бауыр бүйрек іздеушілер көп. Қазір елімізде 3000-нан астам адам донорға зәру. Жасын Біркенов тарқатады. Елдегі трансплантацияға мұқтаж 3000-нан астам науқасқа қарағанда Амангелді нәпілтегінің жолы болды. Оның доноры табылып, екі бірдей ағзасы ауыстырылды. Алайда жігіт өзін сергек ұстайды. Жүрек ауыстыру керек деп. Бірақ жүрегіңді ауыстырып отқан кезде бүйрегің шыдамайды деді. Ал енді бүйректі ауыстырайық дедім. Бүйректі ауыстыратын кезде жүрегің шыдамайды деді. Соңғы уже үмітім таусылдым деп отқан кезде осы кардиоорталықтың басшылары, психологтары сол кісілер жақсы көмек берді. Трансплантология қазақ жерінде тек 5 жыл бұрын ғана дами бастады. Осы уақытта небәрі 1000-нан астам операция жасалған. Неге осыншалық аз дейсіз ғой? Өйткені елде донор тапшы. Есесіне ағза саудасы интернетте қызып тұр. Ғаламтор парақтарын ақтарып отырып, өз органдарын сату туралы хабарламалар жарияланған қазақстандық сайтқа тап болды. Мұнда бір ғана бүйректің құны 20 миллион теңгеге дейін барады. Осыны зерттей отыра адам ағзаларының қара нарықта қанша тұратынын сынап шығару қиын емес. Көбіне донорлар бүйрегін саудаға салады. Құны шамамен 50 мың доллар. Бауырдың да бағасы осындай. Ал жүрек 3 есе қымбат, 150 мың ақш доллары. Өкпе 70 мың доллар айналасында. Демек 12 мүшесі сау адамның қара нарықтағы құны 320 мың доллар. Көбінде енді айтып өтсек, осы біздің елде көбінде қазақтар әрине не тыйым салып атады, бермейміз, мысалы кескізбейміз деп, ешқандай неде религияда осы орган донорлығына тыйым салынбаған. Расымен де ағза ауыстыруға шариғатта рұқсат етілген. Мұны имамдардың өзі растап отыр. Бір кісінің ағзасын екінші кісінің ағзасына ауыстыру шариғатта рұқсат етілген. Бірақ оның өзінің шарттары бар. Ағза ауыстырғанда бұл жыныстық мүшелерге қатысты, және сонымен қатар бұл бір сауда саттықтың негізінде болмауы керек. Яғни бұның үстінен бір адам бір қаржылай пайда табуы көзделмеуі керек. Алайда біздің қоғам дүние салған туысының ағзасын трансплантацияға жаратуға дайын емес екені қынжылтады, деді мамандар. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Айтжан Отызбаев, Хабар 24.